Ана жүрегі тым терең, сол тереңдіктен сіз кешірім таба аласыз. Адам боп туу анадан, айуан боп кету өзіңнен. Адам дүние есігін анадан туған кезде ғана бір-ақ рет ашпайды. Өмір адамды қайта-қайта жаңадан тууға мәжбүрлейді. Ата-ананың ақылы қазулы қара жолмен тең. Дүниеде ана махаббатынан қасиетті нәрсе жоқ. Оның алдында адамды ынтықтырушы өзге дүниелер әлсіз келеді. Нәзіктік атаулының жиынтығы ананың алақаны, сондықтан да ол сәби үшін ең жылы ұя. Ана көргендігінің теңдесі жоқ. Ана мен баланың арасын көзге көрінбейтін тылсым сырлы жіп жалғап тұрады. Дүниеде әйелдің көзінен артық қызықтыра алатын, әйелдің көзінен артық сиқырлап тартып кете алатын күш жоқ қой деймін. Байлық, бақ, мансап, тіпті қоғамдық дәреже дегендердің бірде-бірінде ондай күш жоқ. Бәрі бірге қосақталып келіп, мойыма асыла кетсе, мен бәрін сілкіп тастап, оқтай қадалған әйел көзіне қарай жүре берер едім. Ақ шашты ана жастығым балам дейді, ақылды бала ай күнім анам дейді. Анаңды Меккеге 3 арқалап апарсаң да қарызынан құтыла алмайсың. Анасын сүйгеннің баласын сүй. Көктем келді нұрына шомылдырып, айналаны шадыман көңіл қылып, 8 наурыз келді ортамызға, қуанышты шуақты күнін қылып. Бесік жырын ғұрымды күй қылған, есіл нұрың ойыма ақыл құйдырған, асыл ана құтты болсын мерекең, құшағыңа күллі әлемді сыйдырған.